Шығыс Қазақстан облысының Бесқарағай ауылында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Елді мекен Ертістен 100 шақырымға шықтықта жатқанымен жерасты сулары көтеріліп, жұртты әуре сарсанға салып жатыр. Кейбір үйлер мен ауылларға ұзын саны 20 шақты баспана мен қора қопсыға зақым келген. Ең бастысы жергілікті әкімдік пен мамандар тұрғындарды қауіпсіз жерге көшірген. Қазір күндіз-түні бөгет салу, су сору жұмыстары жүріп жатыр. Ауыл аймақтағы ахуалды әріптесім Болат Көкенайұлы баяндайды. Бесқарағай ауылының шетіндегі мына үйлердің тұрғындарын бұрын соңды су тасқыны мүлдем мазаламапты. Көне көз қариялар 50 жылда мұндай апатты көрмегендерін айтады. Енді міне 9 үй су астында қалса, тағы 19 үйдің ауласы шылқып жатыр. Жасанды көлдің ортасында қалған үйлердің жағдайы қазір осындай халде. Тіпті кейбірінің қабырғасы опырылып, құлап та жатыр. 20 жыл бұрын осы үйді салғанбыз, одан бері мұндай оқиға көрмедік дейді тұрғындар. Бесқарағайлық Сайлаубек Нұрғазиннің отбасында 5 адам бар. Бәрінен бұрын жасы 80-нен асқан қарт анасы мен бірінші топтағы жарымжан қызына уайымдапты. Көмектесіп жатыр. Мына әкімшілік жағы, сельский округ жағы. Енді ол кісілерге көп рахмет айтамыз. Нәрсемізді көрсіз, адамдарды бөліп, құмын тасып, жақсы көмектесіп жатыр. Міне, сол күннен бастап далада қалмасын деп пәтер берді уақытша. Келешекте енді үмітіміз сол үй береме деп, солай бір көмек сұраймыз енді. Жер асты суының деңгейі бір қалыпта, сондықтан да жергілікті атқарушы орган адамдардың өмірі мен денсаулығын сақтау мақсатында төтенше жағдай жариялау туралы шешім қабылдаған. Бүгінгі күнгі енді 12 техника мен жұмыс істеп жатырмыз. 65 адамдар көмектесіп жатыр. Дамбы жасап, қолмен, өйткені мына дамбы жасаған жерлерде техника өте алмайды. Сол үшін 65 адамды күні-түні жұмыс жасап, 5000-нан артық құм әкелінді дамбыға жасау үшін, 3000-нан артық астам кубический метров су сорылды. Ұзындығы 3 шақырым болатын бөгет көлді айналдыра соғылған. Күн сайын ол нығыздалып жатыр. Тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылған. Алдағы уақытта арнайы комиссия құрылып, шығындар есептелмек. Тұрғындарға өтемақы төлеу мәселесінде осы комиссия шешпек. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Бесқарағай ауданынан.